Оңтүстік Корея Еуразиялық аймақпен ынтымақтастықтың жаңа бағыттарын талқылады. Сеулде Солтүстік экономикалық ынтымақтастық комитетінің алғашқы форумы өткен еді. Комитет Ресей, Қытай, Моңғолия және Орталық Азия елдерімен әріптестікті нығайту жолында жұмыс істеп келеді. Осы елдегі тілшіміз Владислав Цой сөз алады. Сеул мен Пхеньян ортақ мәмілеге келер емес, бірақ Корей түбегінің оңтүстігі солтүстікпен экономикалық байланыс орнатудан үміт үзбейді. Солтүстік экономикалық ынтымақтастық комитетінің өкілдері қос Кореяның бірігуіне еуразиялық аймақ мемлекеттері көмектесе алады деп сенеді. Ұлттық жиналыс депутаты Чуми Энің айтуынша, Еуразия елдерінің бай ресурстары мен технологиялары еуразиялық логистикалық желі арқылы үлкен нарық құра алады. Бұл шара Кореяның инновациялық технологияларын, ресейлік ғылым мен техниканы, сондай-ақ Кореяның цифрлық және Қазақстанның аэроғарыштық технологияларын біріктіріп, ынтымақтастық аясын кеңейту үшін өте маңызды. Өңір кәсіпкерлер арасында тікелей байланыс орнатылуы керек. Қазақстан өкілі Қайрат Абусейітов комитетке Еуразия сауда өнеркәсіп палаталары өкілдерінің форумын ұйымдастыруды ұсынды. Меніңше, бұл экономикалық ынтымақтастық форумы Еуразия туралы жаңа түсініктің маңызды бөлігі болып табылады. Форумда Корея мен Қазақстан қарым-қатынасын одан әрі нығайту қажеттігі айтылды. Осы ретте Корея сауда және инвестицияларды ықпалдастыру агенттігінің өкілдері кәсіпкерлерді елімізге инвестиция құюға шақырды. Қазақстанның тау-кен металлургия кешені мен цифрландыру саласы перспективалы бағыт саналады. Қазақстанның тау-кен металлургия кешені екі ел арасындағы өзара іс-қимылдың стратегиялық бағыты болуы мүмкін. Сондай-ақ Корея шикізат ретінде пайдаланылатын белгілі бір ресурстарды жеткізуге мүдделі. Солтүстік экономикалық ынтымақтастық комитеті Орталық Азия елдерімен өзара байланысты жандандыруда. Биыл Мун Джейннің Қазақстан, Өзбекстан және Түркменстанға жасаған сапарынан кейін Оңтүстік Корея үкіметі алдына 2023 жылға дейін Орталық Азияның үш елімен тауар айналымын 20 миллиард долларға дейін жеткізу мақсаты қойылды. Оңтүстік Корея инвестициялары автомобиль өнеркәсібін, фармацевтика, денсаулық сақтау жүйесін цифрландыру және IT саласын дамытуға бағытталмақ. Владислав Цой, Ольга Лян, хабар 24, Оңтүстік Корея.